Bırak bence bar ғой сұрақ белгісі қалып қалды. Жігіттердің жаңағы әсер тудыруы ұлтына байланысты ма, жоқ әлде дене бітімдеріне, киген киімдеріне, сөйлеген сөздеріне байланысты ма қыздар? Соған байланысты. Яғни ойбай жаңағы орыс ұлтының жігіті келіпті деп бәрі таң қалып кеткен жоқ қой. Қандай жігіт келді? Соған байланысты таң қалған сияқты. Яғни тура сондай қазақ жігіті келсе, тура сондай әсер болатын беді. Әрине, әрине. Ал мен осы жерде Нұрсұлтан сөзін аразым ба, анда үндемей отырмын айтайын деп. Жалпы Даниил келді, ол жігіттердің бәрін танымайды, артынан белгі болды мен үшін Ноян шатын. Бірақ YouTube қорған кезде Нұрсұлтан бүйтеді. Қазақтың жігіттері ішіп жүре беріңдер. Сендер ішіп жүрген кезде шетелдің жігіттері кеп қазақтың қызын алып кетеді. Қазақтың қыздар шетелдің жігіттеріне лайықты деген кезде мен кәдімгідей бір түрлі болдым өзім. Сен оны қандай мақсатта айтып отырсың бұл жерде? Не насихаттап жүрсің? Жалпы сен қыздарым бекерден бекер дос болмай ма деген ой бар менде. Бәлкім мынандай сөзді айтқан шығар. Мысалы сендерде, мысалы Диар да келіп айтты, Айбек те келіп айтты, сен де келіп айттың. А, қыздарға қандай жігіттер ұнайтыны белгілі. Енді бүгіннен бастап жаңағы бодибилдингпен айналсам деп. Бүгінгі күнге дейін бұл белгісіз бір дүние сияқты айттыңдар да. Әрине, әр қызға дене бітімі, бойы ұзын, жаңағы бұлшық еті шыққан, қарыны жоқ, спортпен шұғылданатын жігіт ұнайтыны айдан анық қой. Жоқ, оның бәрі белгілі. Оны неменеге жаңағы жерден жеті қоян тапқандай мәссаған деп отырсыңдар? Жоқ, бүйтіп мынандай нәрсе өтті деп ойлаған жоқпын мен. Бірақ мен бір нәрсе айтайын десем, бір ауыр айтып жүремін ба? Не үшін сен қыздармен дос болатын түсініксіз болып тұрсың? Шетелдің қыз жігіттерін лайықты деп не үшін айтып отырған соны түсінбей тұрмын мен. Неге айттың? Жоқ, Шақ мырза, мен мына жерге жауап берейін Нұрланның сұрағына. Егер де біздің қазақтың жігіттері ше қыздарға көңіл бөле алмаса, сен де жүрдің ғой алдында, қаншама көңілде бөле алмадың, қыздың жүрегін аулай алмадың, басқа шетелдің ер азаматтар келеді да, күшті қарым-қатынасын қандай болу керек көрсетеді да, қыздың жүрегін бір көргенсен аулап, алып кетеді. Нұрсұлтан, сен өзі қазақтың жігітісің ба немене онда? Сен сол қазақтың жігітінің қатарына жатпайсың ба не? Оны қазір сұрайсыңдар. Жаңағы Құндызды айтып отырған, маған Қырғызстаннан үміткер келгенде үнсізсіңдер деп. Жаңағы Аружанның үміткері де Қырғызстаннан келгенін ескере отырсаң. Қазір сол жаққа әңгімені бұрсақ, Аружан келе ғой ортаға. Аружан, отыр, жайғас, сұрақтар көп. Жаңағы мәселелеріңе менің ойымша бәрібір бар ғой, біздің ұлттық санамызда шетелдің де шетелі болатын сияқты. Яғни Қырғызстанды біз шетел ретінде қаншалықты дұрыс көру, яғни қырғыз қазақ бір туған деп өзіміздің бауырлас халқымыз ретінде көріп кеткеннен кейін бәлкім қатты көзге батпайтын шығар. Енді бұрын бағза заманнан бері енді Қырғыздан қыз алып, қыз берісіп жүрген халықпыз деп. Ал егер мысалы славян ұлттары болса кішкене тіркеніп қалатын сияқтымыз, иә, солай ма? Жоқ, әлде олай емес пе? Солай дейсіңдер. Иә, солай ғой. Түркі халық бір-бірімен қыз алысып берісетін болса кішкене қалып жағдай қарауға болады, бірақ енді басқа бір славян Америка болатын болса кішкене шынымен бүйтіп ойланып қалсын. Не үшін деген сияқты. Не үшін дегенді ойланғанша жаңағы біз ең мықты жігіттер болсақ, өз қыздарымыз өзіміздің қолымызда қалады. Соны да ескере кеткен жөн. Нұрсұлтан да құрту керек. Әр тараптан қарағанда. Аружан, кеше әңгіме былай аяқталды. Арген бүкіл жаңағы мәселелердің жиынтығы ретінде бір ауыз сөз айтты. Мен енді осы эфирге соңғы шығуым, анам жаңағы паспорт мәселесімен осы жаққа келе алмады, келу керек еді, бірақ мен сені Қырғызстанға апарып анаммен таныстырам, тойдың қамын жасай берейік. Мен енді бұл эфирге шықпаймын үміткер ретінде. Шықсам той жасау үшін шығам. Мен кеттім деген кезде сен иә деді. Мен де эфирден жобадан шығам деді. Содан кейін мына жерде ән басталды. Ән шырқалып жатқан кезде мен қалай елестеткен мәселені, бақытты бақыт құшағындағы үйленуге ұсыныстың енді 100% болмаса да 70% ғой енді жаңағы айтқан сөзі. Соны естіген Аружан бақыт құшағында Аргеннің қолынан алып мына жерде бір вальс билеп, содан екеуі қошеметпен студиядан шығып кете ме деп ойлаған едім. Бірақ жағдай басқаша болды. Сен жылап отырдың, Арген тұрды да кетіп қалды. Сен қалдың, Арген шығып кетті. Иә, Шақ мырза, негізі көбісі жазып жатыр маған. Мен негізі түсінбей қалдым, себебі ол айтты емес па? Мен Аржудан сұрадым жобаға. Ондай сұрақ болған жоқ. Жарнама кезінде ол маған жақындамаған болатын. Соны айтқаннан кейін менің ойымда тек қана Аргенді қалай болсын ұстап қалу мақсаты болды. Өйткені мен
ішімдегі сезім болды, қалай мен мына жаққа осы жобаға өзімнің бақытымды құрып, осы жерден ұзатылып кетем деген мақсатпен келдім ғой. Соны ойладым бір жағынан, и болады ғой адам бір неге келген кезде решениеге тез айту керек болған кезде миына, ойына не бірінші келеді соны айттым. Және де отырған кезде мен жылап қалдым, тұрған кезде қолымнан алып, осы жерден алып кетем ба деп едім. Жігіт бит шығып кеткеннен кейін былай кәдімгідей бір миымда сұрақтар туындап, тастап кеткен сияқты. Иә, тастап кеткен. Жүр деді, бірақ мен енді қалай өзімді жігіттің рөлін алып, өзім қолымнан ұстап мында алып кетейін ба, или қалай не істеймін деп отырып едім. Ойладым, негіз жаныма кеп қолымнан ұстап жүр деген сияқты, типа ұзатып алып кетеді шығар деп ойлағам. Бірақ ондай болмағаннан кейін бір күмән туды. Кеше Арген айтқан еді, иә, соңғы эфирім деп. Содан кейін сендер кездестіңдер, сөйлестіңдер. Арген бүгін келуі мүмкін бе? Жоқ, әлде тек қана Аружаннан есеп сұрап, бүгін жобада қала ма жоқ па, соны шешеміз бе? Жоқ, негізі кеше сөйлесу барысында айтқан болатын, жігіттігімді танытып, осы жерден сөзімізді до конца, өйткені эфирдің соңы уақыт жетпегеннен кейін көп нәрсе айтылмай қалды, түсініксіз болды, соның бәрін түсіндіремін. Деп кезінде Дидар да айтқан еді, содан кейін мысалы келмеді. Есіңде ғой, иә? Айгерім мына жерде келет деп үміттеніп отырып, туған күнінде Дидарды күтіп отқан кезде Дидар келмеді. Айнып қалды деп ойламайсың ба? Егер де шынайы сезімі болса, келіп, осы жерде түсіндіріп, осы жерден ұзатып алып кетеді деп ойлаймын. Бұлай кеткен. Арген келді ме деген сауал. Өйткені кеше соңғы эфирім деп айтқан еді. Жоқ, әлде Аружан үшін ортаға деген менен шыға ма? Сұрақтар көп, бір жауабын берейік. Арген студияда болса, ортаға шықсын. Арген, тағы да қош келдің. Қазір енді біреулер тиісуі мүмкін, сен кеше соңғы эфирімде сөз айтып едің ғой деп, бірақ келгенің дұрыс болды деп ойлап отырмын өзім. Да. Дегенменен келгенің дұрыс болды, өйткені өзің де кеше байқаған шығарсың, жауаптардан гөрі сұрақтар көп болып қалды. Және әңгіме түсініксіз аяқталды, талқылауға уақыт та қалған жоқ. Ассалаумағалейкум, дай бір жолы, қош келдік. Кеше біраз уақыт аз болып қалғандықтан, негізі кеше айтқам, соңғы эфир деп. Бірақ біраз уақыт аз болып қалғандықтан түсіндіріп бергенге дағы келдім. Түсіндіріп беруге келдім. Бірақ нені түсіндіріп беруге? Өйткені Арген айтып отырмын да, негізі жүр менімен бірге жобадан шық, біз үйленудің қамын жасайық деген, бұл қатысушылар, бұл жақсы жаңалық қой, негізі. Жоқ, мысалы тойды бұл жақта жасаудан бас тартқан жоқ қой. Әрине, мысалы соңына дейін осында отырсын, мен осы жаққа келіп өзім бәрін ұйымдастырамын деп айтуға да болатын еді. Бірақ дегенмен енді айтқан сөздерің шаршатты, Еділдің жаңағы айғайы шаршатты. Содан кейін мен кеше байқадым, мысалы елдің бәрі сендердің осындай әңгімелеріңнің орын алуына Дидар мен Айгерімді кінәлап жатыр екен. Енді Дидарды қаншалықты кінәлағанын білмеймін, бірақ нақты Айгерім осы мәселе бойынша бірнеше жаңағы сторис жариялаған еді. Да. Шо, маған негізі көз жазды, шо Айгерім менен там Дидар күнөлі деп, жоқ, алардың ешқандай қатысы жоқ. Просто бұл деген енді бір уақыттың біраз аздығы болып қалды, өзімнің біраз пландаштырбағаным үшін ұшындай жағдай болып қалды, бірақ ешқандай Айгерім менен Дидардың бұған қатысы жоқ. Көрерменнің олай ойлауы орынды меніңше, өйткені сен Айгерім мен Дидар сенің соңғы көрген адамдарың болды, е, осы студияға келер алдында. Және дәл осындай әрекетті Дидар жасаған еді. Күндердің бір күнінде келді де, өзінен өзі. Айгерім, кеттік, бұл менің соңғы эфирім, болды, осы жерден шығамыз деді. Мүмкін енді кім біледі? Көрермендер ойлап отырып, сараптап отырып, сондай ойға келуі мүмкін ғой. Мүмкін Дидар сондай жолды көрсетті. Екеуі де дос. Дидар ақыл айтты ма? Мен сияқты жаса деді ма? Деді ма жалпы? Жоқ, деген жоқ. Онда өзің ойладың ба, Дидар сияқты жаса деді? Бұл негізі ойды бір ай бұрын план қылған, бірақ айдан айтып көрсем, жоқ, біраз болбайды деп айтқан. Кейін қайра, ошо ешкімге айтпайлы, ошо кеше айтып көрдім. Кеше айттың? Кеше айттым. Бірақ жарайды, мысалы Аружанмен ақылдастыңдар ма бұл мәселені? Өйткені мысалы Аружан, дегенменен қыз енді белгілі бір жолмен осы жаққа жүріп келді ғой, иә? Есіңе түсіре кетейінші, Арген, сен Аружанды қалай көрдің бірінші рет? Қашан? Қалай көрдің? Өміріңде бірінші рет Аружанды қалай кездестірдің? Көрдің? Байқадың? Бірінші келгенде ошо,
Эфирден көргөм. Эфирден көрдүм. Ягъни Кыргызстанда отуруп, теледидарды коссаң, Аружан деген академик кыз отур экен. Неге бармаска деп ойлодуң, э? Ал энди элестетчи мисалы, Аружан бул эфирде болмаса, калай көрөтүн эдиң? Жок, Шах мырза, мындай да, эми просто силерге чоң рахмат ушундай кызды таап бергениңер үчүн негизи. Как сказать? Сол ғой біздің де мысалы айтып отырғаныңыз. Аружан мысалы сенімен таныспастан бұрын осы жаққа өзі үміткерімді күтем деп келген еді. Яғни осы жақта бір бақытымды құрайын, осы жерде ұзатылайын, ел қатарлы осы жерде танысып, жаңағы Әлібек Камила құсап, Жанерке Еркебұлан құсап, кәдімгі дұрыстап тұрып, жаңағы Олжас Жанерке құсап, тойымды, бүкіл салт дәстүр рәсімдерін осы жақта жасап, елдің алдында жаңағы мені жақсы көретін жігіт алып кетсе деген бір ниетпен келген еді. Ал енді біз мысалы кеше мынандай ойға қалдық та, яғни қатысушы болып отырған кезде қыз жақсы да, жоба жақсы да. Содан кейін ол қызбен танысып, жаңағы бүкіл қоғамның назары сіздерге аударылып, кәдімгі қолдаушыларың пайда болып, содан кейін жаңағы сендердің ара қатынастарың жайлы уайымдап жатқанда жоба жақсы да. Ал енді таныстық мәселесінде бұл қалай, мынау қалай болды деген сияқты сұрақтарға шаршадым деп қызды алып кеткен кезде жоба жаман болып қалады да, яғни мен шаршадым, не үшін мына жерде отыра берудің қажеті бар деп содан кейін алып кетуге ынтапайды болады. Неге? Неге? Біріншіден ілі, шо өзім біраз барып келіп, там эфирге келсең, там эфир үшін келдің дегендер. Анан да маған наоборот там эфирден сырткары азыр. Аружанды таптым качан ба? Эфирден сырткары жок, ошондо наоборот мамилеңиз жакшы болот деген ойдо айттым кечээ. Эфирдин сөзүн кайтесиң? Ошол жакта мен отурган кезде. Мен үчүн жигит деген кеше мен отурдум жылап, мен жылап калдым ошол жерде. Мен ойлодум сен азыр мен колунан ұстап ошол жерден алып кететин шыгарып жүрөрүн. Мен кече турганда орнунда эле жана туруп койсом болот болчу да, ошого просто жана кече барго оюнда эч нерсе жок болду, билбейм жана эмне деп айткандарын там өзүм билбейм. Махабат үчүн күрөш деген сенин үчүн эмне? Махабат үчүн вот сен мени жакшы көрөсүң, вот адам деген күрөшүү керек кой э. Осы кезде жарайт камера карап турган жок, ишким карап турган жок, жарнамада келип мен жаныма келип не болду деп жарайт баары сөгүп жатсынчы, мени ошол жерде талап жатсын, сол талаганын үстүнөн ошол жерден басып мени. Мен үшін осы жаққа жобаға не үшін келдің сен? Үйлену үшін келдің ғой, а? Мен ұзатылу үшін келдім. Сонда сен мені осы жерге тастап кеткен кезде мен айтып бітсем бола ма? Кеше енді сен айттың ғой, мен ештеңке деген жоқпын саған. Просто осы жерде маған так обидно было, то что ты вот так уходишь без меня. Эфирдің сыртына шығып кеттің. Мен қалдым, мен далаға шықтым. Сен далаға шыққан кезде де мені құшақтап. Жоқ, жаныңа барғанда мен там мындай түрт өтіп кеттім, ажан мындай дәмесін тым ба? Та рекламада жаныңа барсам мындай карабай өтүп кетти Шах мырза. Ошого бир аз ну короче кичине өзүнө келип алсың, кийин кайра өзүм типа жоштуп коем деп айттым. Одан кийин соңунда мен Арген сен үчүн да жакта мен баардыгына дайынмын, көрдүң го, мен да жактан сен үчүн кетип калууга дайынмын. Осы келген максатымды да сырып тастап узатылмай ак жарайт кете берейинчи осы Аргендин артынан деген дайынмын. Бирок ким кепил сен мени сыртта ошол жакта айрылсамбыз деп ошол тастап кетпейтине? Эси мага ишенсең там чыгат болчуң. Мен саған сенемін, бірақ егер де арамызда бір мәселе болып қалса, осы жер болмаса, біз айрылысып кетеміз, сен Қырғызстанда. Жоқ, просто елестетші мысалға, сен Қырғызстандасың, егер де мен осы жоба болмай, бұлай таныссақ екеуміз. Сонда тек қана айтса маған, Арген бір выходнойда келші, сен сонда бір күнде келіп, бір күнде кетіп қаласың ба? Жоқ. Мен үшін махаббат деген қалай? Бір күнде емес те, Аржан эфирден шыққаннан кейін менде... Екеуміздің, қара, махаббат деген сен үшін қалай? Мен үшін екеуміз таңертең тұрамыз, доброе утро, видеозвонокпен болсын хотя бы. Физический поддержка болмаса да, моральный поддержка. Жарайды халық айта береді ол, халық, мен саған қанша айтамын? Халық айта береді олар, бірде жақсы, бірде жамансың дейді, сен жаман деген сайын жаман болып қалмайсың. Главное, мен сенің жанындамын ғой, болды ғой. Халық не дей берсін, мені айта береді халық, мен сида хиттің астында, мен білемін оны. Я осындай взрывной аружанмын мен. Болады осындай, көңілім бірсе осындай болады, бірсе ашуланам, бірсе күлемін, бірсе милашка боламын. Но осындай аружанды сен жақсы көрдің емес па? Сен мен аружан, өзің айтқансың там өзгеремін деп. Кейін не деп айттың? Сөзімен там жаңыла алдың деп айттың? Мен айттым, мен өзгере аламын сен үшін, бірақ мен өзімнің түбегейлі эмоция шығара алатынымды, ашулансам ашулан білдіретінімді өзгерте алмаймын деді. Өйткені ол менің тамырым, ол мен осылай, мен осындай ада аржанмын, Құдай мен осындай ғып жаратты.
Мысалы, сен айтасың, мен забота көрсете алмаймын, біреу жылап атқанда жұбата алмаймын, мен осындаймын дейсің ғой сен. Сен оған және көнесің, е? Мен оған көнем, мен барлығына көнем, Шақ мырза. Не деп айтса да маған, мен сені утешать ете алмаймын деді, мен көнемін. Звандай алмаймын, қолым бос емес, достарым көнсе саған звандай алмайды, хорошо дедім. Жоқ. Доброе утро деп күнде жаза алмаймын мен саған. Мен сондай адаммын. Жоқ, жазамын ғой, шын ақыр Аружан, жазбаймын саған мен. Күн сайын емес, күн ара жазасың сен. Күн ара емес, мен саған дайым жазамын. Оқысаң просто білмеймін, Шақ мырза, арген там жазбай, там звондамайды деген мен бірақ таң қаламын да. Қанты мен саған там жазбай қояйын? Сен сыртта кеше басқалай әңгіме айттың ғой маған. Жоқ, сырттан сен просто бүгінгі күнде сен шештік үшін ба? Мне так сейчас больно слышать то, что сен ошо жака кетпедин. Постоянно мен жаман басқан жоқпын сен, Аружан, басқан жоқпын. Басқан жоқпын. Біз кеше көз шығып, сөйлескен болды Шақ мырза. Сөйлестік. Аржанды сүйбей емес, жақсы көрем, бірақ кеше біз ортақ шешімге келгенбіз. Ортақ шешімге келіп, Аружан жобада қалады. Мен кетем, біз екеуміз как орто чечимге келдик дагы дос катарга отурган болдук. Мындан ары Арген Аружан жубу жок. Деген чечимге келдиңиз. Ооба. Бирок содон кийин Аружан айтат, сол чечимге келдик, содон кийин айнып калдык. Содон кийин кайтадан келдик, содон кийин кайтадан айнып калдык. Содон кийин келдик, содон кийин кайтадан айнып калдык, соңунда айнып калган эдик. Кийин точно там чечиштик. Просто мындай болду Шақ мырза. Бири-бирибизди жакшы көрөбүз, просто түшүнө албай атабыз да, мындай. Мен айтқан нәрсені Аружан тедір қалып алады. Аружан айтқан нәрсені мен мындай тедір қалып аламын. И үш ай болып қалды. Үш ай болып қалды. Үшінші әрекет қылып көрдік, бірақ ешқандай нәрсе болған жоқ. Сондықтан таныштықты тоқтаттым. Ұзатып алып кетемін десем, мен бүгін дайынмын сенімен кетуге. Негізі Шақ мырза. Сонда қалай тойға әбден дайындалып жүрген жігіт жұрттың сөзі үшін ара қатынасты тоқтатып жатыр, иә? Сен эфир үшін жүрсің деген жұрттың сөзі үшін. Солай болып тұр ма? Яғни мәселе сол болып тұр ғой. Біз кеше уже экөөбүз просто мындай экөөбүз узак сүйлөштүк негизи. Ушундай чечимге келдик. Бул ортак чечим. Жок, ондай чечим кабылдаудун себеби неде? Бизге түшүнүксүз мисалы. Өткөнү мисалы биз сырттан үйрөнүп ажырашып келген адамдан ажырашуу себеби не деген кезде мүнөзүбүз келишпеди деген кезде көнөмүз, өткөнү көргөн жокпуз. Ал сиздердин ара катынаштарыңызды көрүп отурмуз. Энди баягы Аружан сол баягы Аружан. Бұрынғы танысқан кездегі Арген сол баяғы Арген. Осы қалыптарыңда кеше келген кезде осында едіңдер екеуіңде, және кеше сенің жаңағы анаңмен таныстырып, жаңағы Бішкекке алып кетіп, содан кейін жаңағы той жасап, барлығын соңына дейін жеткізуге ниетің бар еді. Кеше тікелей эфир кезінде бұл ниетін ауысты, менімен бірге жүр деп. Қыз кетпеймін деген жоқ, кетем деді сенімен бірге. Тек қана алып кетуге келген кезде өзің жалғыз шығып кеттің де қыз жалғыз қалды мына жерде. Ал енді ара қатынас тоқтапты, бопты. Неге? Яғни нақты бір себебі қандай? Мен эфирге шыққым келмейді, эфирден аллергиям бар. Сол себепті ара қатынас тоқтайды ма? Қалай? Соны түсіндіріп бер. Кеше көз сөйлескенде Аружан эфирден шыға алмайды. Мен де қайра келе алмаймын. Мен саған айттым ғой, сен мені ұзатып алып кетсең осы жерде. Түпкі мақсатымыз не осы жерде? Жоқ, мен саған ұзатып алып кеткен ниет жоқ, Аружан, дейді да. Сен эфирден шығып, біз если бізде жаңа той болып жатқан болса, сол жаққа келіп, жаңа той қоя береміз, шын ба? Мен осы жерден ұзатылып кеткім келеді. А мені болса, эфирден там шыққым келіп отырады. Және нақты осы мәселе үшін ара қатынастарын тоқтайды. Аружан эфирде қалады, и мен шығамын. Яғни дұрыс түсініп отырмын ғой, иә, мысалы. Сен мына жаққа Аружанмен алғашқы танысуға келген кезде қалай ойладың? Бұл жерден қалай үйленеді? Қалай шығады жұптар? Шақ мырза, негізі ал үш ай бұрынғы нәрсе болды да. Адамда там ой өзгеріп тұрады екен. Просто эфирдің сыртынан шығып, если бізде жаңа той болатын болса, келіп жаңа той қыламыз деп айтқам. Мен просто жағдай арқымда болып қалды мысалы. Арген, бірақ қарашы, Аружан сенімді болса, нақты Аргеннің маған деген ниеті шынайы, мен сенемін оған десе, шығып кететін еді эфирден сенімен бірге. Кеше шығып кетемін деп айтты. Кеше шығып кететін еді, иә, оны айтты. Мүмкін енді қыздың мына жерінде бір кішкене сенімсіздік бар шығар, өйткені екеуіңіз жалпы бірге сөйлеспейсіздер де ғой, иә. Сен кеткен кезде қалай кетесің, біз сөйлеспейміз ғой. Вот соңғы кезде ғана енді бір ашылып сөйлесулер ғана болған шығар. И то оның бәрі
соңында бізде бұлай ұрыспен аяқталады. Мен өзім хабарласатын саған, мен шаршадым уже. Мен саған қанша айттым, мен саған шаршадым уже. Өзім жазып, өзім звондап. Сен жазған кезде, білмеймін, любой қызға мен мына жақта халық комментарийларды оқимын да, неужели қызға бір внимание деген ол тек қана бір сыйлықта жатқан жоқ, тек звондап, ауырған кезде қалын біліп, ей, тамақ ішіп атқан кезде бірге осы жерде. Звондамаймын саған. Звондамайсың? Қандай звондамайды? Просто жаңа мұрынғы отношение просто қайрап отырды, шақ мырза. Значит, өзгөрбөн несен кайра кине. Мен сен үчүн азыр мен узатып алып кетсең, ошо жерде чыгууга дайын. Жок, узатып алып кет дегендин сөзүн кичине турсуз. Бир мыйга кирип турган жок да, жалпы ошо жерде арген канча рет келди, Аржан саган канча рет айтты, мен менен бирге жүр, экемди кыям, кеттик Бишкекке деп сен алып кетүүгө тырсты да. Сен ошо жерде соңгу жагдайга байланышты айтайыкчы. Ошо жерде арген турду да, жүр мен менен бирге чык деди. Sen kuanon gereket de, ya döngür, bırak sen ne üçün jıladın, ne jerde ökürüp jıladın qo? Sebebi o jerde men kolumdan ustap alıp ketet degen ümitte boldum men. O jerde men jılap otkan kezde janıma kolumdan ustap alıp ketsem men degen bugün eferge kelmesin. Men misal bir kız aytam da, men menen birge jür degen kezde ökürüp jılat bolsa mana. Jigit toydan kaçıp otur degen söz. Aknur toktaş, eger men kızga aytam da, men menen birge jür, ekimiz sırtta jalgasıraq degende ökürüp jılasa men de küdük bolat. Mana kız şınmen de men ketkilip turma, alem mana jerde qıymay turma, bul men kerek ma bul kızga degen sıyaqta oy kezilgen jigitte bolat. Өзіне тұрмайдында жер емес па не, мен соны түсінбеймін. Мысалы, бұл үлкен шешім. Мен мысалы қазір отырып-отырып, қымбат сәлем, бүгінгі күннен бастап біз Чехословакияда тұрамыз десем, ол сұрақтар пайда болады. Тыныштық па сенікі дегенде? Неге сұрақ? Бүгінгі күннен бастап, мысалы, іштеңені ақылдаспай, міне билеттер, біз Америка Құрама Штаттарына көшіп отырмыз десе, сұрақтар пайда болады. Өйткені жұптың арасында белгілі бір мәселелерді ақылдасады әуелі. Яғни мен осындай бір шешім қабылдайын деп жатырмын. Сенің жаңағы дүние танымыңа, жоспарларыңа бұл ыңғайлы ма? Екеуміз ортақ бір жол табайық, содан кейін бұл шешімді жариялайық деген сияқты бір жұптарда ақылдасу, сөйлесу болады. Яғни рұқсат сұрау емес. Мен бұл адамды сыйлағандықтан, оның жоспарын да, өмірін де бағалағандықтан, оның ойы мен жоспарларын, менің ойым мен жоспарларыммен тілдестірейік. Ол қарсы болмайды. 90% ол қарсы болмайды, бірақ дегенменен сұрау парыз. Дұрыс қой, екі арада. Кеше арген сұрады ма? Бұл арада екеуінің арасында екеуміз шайық деген әңгіме бірінші рет қозғалып тұрған жоқ. Егер ол қыз дайын болмаса, не үшін я дейді да? Я дегеннен кейін не үшін жылайды, өкіріп? Ал қыз я деді ғой енді. Жоқ, не үшін өкіріп жылайды сол? Жігіт көріп тұрған жігіт енді бәрібір ойланады. Өйткені менің жоспарларымды сұрамай, мен бүгін эфирден шығу үшін келген жоқпын. Бірінші рет айтылып тұрған жоқ бұл сөз. Осыған дейін айтылды. Сен айттың ба мысалы, эфирге шықпас бұрын, сол күні түнгі іште анасын барып гүл сыйлап құттықтағанда, Аружан, ертең біз ортаға шығамыз, менің бұл соңғы эфирім, соған дайын бол дедің ба? Жоқ. Мен негізі там кешінде барғанда екеуміз сөйлескен жоқпыз, Аружан тән қапа болғандықтан мен вообще сөйлеген жоқ. Жоқ, кешегі жағдайды көбісі түсінбей қалыпты. Түнгі үште есікті тоқылдатқаның үйде анам жатыр еді мен. Мамам мен баласы жатыр, сестренкам жатыр. И есікті тоқылдатқан кезде менің анам не ойлады? Мен шошып кеттім өзім негізі, ұйықтап қалған болатын. Тұтқан алмадым, себебі ұйықтап аттым да, без звукада тұрған. Сол кезде мамам шошып кетті да, бала жылай бастады. Соны есікті ашқан кезде мен қарадым. И сен мынандай істедің да, бүйтіп, ей, қалайсыңдар деп, мен мамам анда жатыр. Түсінбей қалды да өзі. Сестренкасын шақырдым, бастайшы депші. Ал просто ойға болды екен негізі. Басты тойын ұттықтап. Мен Аёкаға айттым, Аёка шық дедім. Кірмей ақ қой, шық, Аёка өзіңді құттықта дедім. Мен ішкері кірген жоқпын ғой, жоқ, үйдің ішінде. Жоқ, кірген жоқсың сен, бүйтіп есік ашылған кезде көрініп тұр ғой, бізде однокомнатный ғой, ол сразу көрінеді. Сол негізі мәселе бар ғой, сол торт әкелу 12-ге дейін үлгеріп келуде болып тұр ғой, содан ұрыстарың басталып тұрған сияқты мен ойымша. Өйткені Арген сенің көңілің үшін үште болсын келді да, ол сені ұйықтап жатыр деп ойлаған жоқ. Егер сен сол күні келмесең, ертесі сен ренжитін едің соған да. Понимаешь, ол соны ойлап келіп тұр да саған. Ол қыздардың өзіне болады да, келмей қалды болды деп қырсығып қалады, ал келсе де қазір сен айтып отырсың, мамам бір нәрсе, жігіт екі ойлы болып қалды да, не істерін білмей қалды, келейін ба келмейін ба деп, келе салайыншы әйтеуір ренжімесінші деген ой болды, соған қысып қалған сияқты. Жоқ, көңіл болса неге Арген өйтіп қарау керек? Шақ мырза, негізі уақытында бару керек па? Барам деді ма? Бару керек. Біріншіден. Екіншіден, мысалы қарашы, Нұрлан сен айтып отырсың, Нұрлан сен айтып отырсың да, мысалы Арген жүр деді ма, Аружан тұрып кеткен жоқ. Аружан айтып отыр, мен қалай кетемін, ол маған күнде мысалы көңілін бөлмейді, маған жазбайды. Жазса да жазған шығарсың, брат,
мысалы, там привет қалайсың, жақсы өзің қалайсың. Бол. Сонымен бітеді. Ол мысалы Қырғызстанда болады, басқа да қалада болады. Ол қаңсы деп мысалы жұптардың арасында жүреді, жалғызсырап мысалы. Ол жақсы ма мысалы? Енді жалпы. Содан келеді екен де, мынақта Аружан өзі мысалы Алматыда өзі жалғыз жүреді екен де, менде махаббатым бар екен деп жүреді екен де, мысалы. Аргенді мен таңдадым, я. Жоқтындашы енді. Енді жақсы көргеннен кейін таңдап отыр ғой. Енді Арген мысалы Жоқ болып енді келді да. Нұрлан, сен өзің мына жерде бір қызбен жұп болып 5-ші маусымда өзің таңдап ұсыныс жасап, өзің 2 сағаттан кейін бас тарттың ғой. Я енді білдім ғой мен оған деймін. Жоқ, мәселе одан емес. Жоқ, демек адам жұп болғаннан кейін де бір ойланады ғой, я? Адам жұп болғаннан кейін де саралауы мүмкін, адам жұп болғаннан кейін де бір шешім берді. Мен енді сол көрдім, маған ұнамайтын заттар. Мен өзім осы жерде тұрып айтқам, маған ұнамайтын заттар сол кезде көрдім, одан мен шешім қабылдадым. Жалпы Аружан жауап берген жоқ, бірақ сен жауап берші қара. Абылай, Арген айтты, менімен бірге шық деді, я деді, мен сенімен шығуға дайынмын деді да, деп өкіріп жылайды. Сол затқа сен жауап берші. Енді қарашы, өзі айтып отыр ғой, көңіл бөрген жоқ, мен әлі сенімсіздікпен ішпен отырмын. Не үшін онда? Келбетте жақсы көріп жатырмын Арген ретінде. Не үшін онда? Шақырады. Күмәннен махаббат басымырақ болған үшін я деді. Онда не үшін тасып жүр? Күмән жоқ болып кеткен жоқ қой одан. Жоқ, мен түсінбеймін. Егер күмән болса, тасып жүре берді, жүре берді. Осында үйленетін кезге келгенде, шығып кететін кезге келгенде, менде күмән бар еді баяғыда. Тоқтаған адам ретінде оны түсінбейсің ғой. Түсіндіріңдерші. Жоқ. Мысалы, ғашық болған кезде, Нұрлан үшін былай да, мен оны 100% жақсы көремін, ешқандай күмәнім ештеңем болмайды ол адамға. Болашаққа деген қалай болайды екен деген ойларым болмайды. Мен оған ғашықпын ба? Болды. Мен 100% тек қана ғашықпын. Жоқ, менде ақыл бар. Басқа эмоция жоқ менде. Сахрайын деді балақта сол басында. Негізі бар ғой, табиғатта олай емес. Сен адамды жақсы көресің, бірақ күмәндануың да мүмкін. Бірақ сенің махаббатың одан басымырақ болуы мүмкін. Яғни с тобой не сложно, но без тебя невозможно деген сияқты мәселелерді бекер шығармайды ғой. Сөйлесуге болмай ма сонда? Енді не істеп жатырсың? Жоқ, осыған дейін қаншама әңгіме болды. Нұрлан, сен неғып шайып отырсың? Бірақ Құмаш қайтып шайған. Аружанға тиісіп отырсың. Конкретно еркексің, келдің ғой Арген, я? Сен үйленемін дедің, дұрыс па? Мен таңдадым, қол беріп тоқта. Еділмен қол беріп сөйтіп алам, үйленемін, осында той болады 2 айда дедім, дұрыс қой? Енді қыз осында келмес бұрын, сен де осы жерге үміткер болып келмес бұрын, осындай той болады, осында тойым жасайым, кәдімгідей бақытты болып кетем деді, как әйгерім сияқты. Енді сен келесің де, брат, бәрі жақсы болып кешкен кезде жүр дейсің. Мысалы, сен өзің біліп тұрсың ғой, брат, қажиден келісіп жатып, кездесіп жатқан жоқсың. Сен аптасына, и қыз саған қалай сенеді, сен Нұрлан, мен дейсің, сен ол қыз, сен еркек екеніңді ұмытпа, сен өзің білесің, сен қызды не істеп, өз қолыңда. А қыз ол өзінің бүкіл несін жігітке сен тастала. Өмірін бағыштау керек болады. Сен таңдап тұр ғой. Ерке бұл. Аружанға десе берудің керек жоқ. Ол кеше я деп айтты. Ақыл сана оймен Аргенді таңдап қойды. Бірақ күмән бар ғой. Не үшін таңдадың деп онда не үшін айтамыз біз? Енді ол асыр отырамыз. Қыздың өз еркі өз таңдау керек деп не үшін айтасыздар ана жерде? Осы таңдап болғаннан кейін күмән бар десе, жоқ тоқта, сен өйтіп айтпа деп не істеп отырсыңдар сендер? Аргенді өзі осы уақытта сендер мен айтып отқандарын. Қазған айтып отыр. Осы уақытта. Жоқ, мысалы, қайдан күмән болуы мүмкін? Арген мына жерде Еділдің қолын алып 2 айдан кейін той деді. Арген мына жаққа келген кезде бұл жобаға үміткер болып шыққаннан кейін осы жерде той жасап соңына дейін жеткізіп кететінін білді. Бірақ Арген жолдың ортасынан вудрукпен шығып кетуің керек деді. Бір, сөзден ауытқыды ма? Ауытқыды. Қыз неге күмәнданбайды? Қазір олмаған кеттік деп жатыр. Эфирден шыққаннан кейін 3 күннен кейін кет ары деп айтпауына қандай кепілдік бар деп неге күмәнданбайды? Өйткені қараш, жігіт қол беріскен мына жерде сөзінен бас тартып жатыр. Қазір таныстық тоқтатты деп жігіт қол беріскен сөзінен бас тартып жатыр. Ертең Аружанға берген сөзінен бас тартпайды деген. Ой, сен маған кепілдік бер. Ол өзі басқаша әңгіме, бұл жер Дидармен Айгерімде жүр ғой. Онда былай келсек, Нұрлан, қазір Аружан студиядан шығып кетеді. Егер сен маған, мен не басымды аламын екеуі үйленбесе? Мен басым не керек оларға? Міне, сен мысалы кепілдік берші маған. Мен Нұрлан, бірге бөлмеші сөзімді. Маған бір ауыз сөз айт. Я жоқ. Сен 100% өміріңмен ант етесің. Не үшін мен ант етуім керек? Анаңмен ант етесің. Мен не үшін бір үшін ант етуім керек мен? Жоқ әлде қыздағы күмәндануға мүмкіндік бар шығар деп мойындай. Шығам дегенде я деп не үшін айтады онда? Сен кепілдік бере аласың ба? Шығам дегенде не үшін я дейді? Сен кепілдік бере аласың ба Арген алатынына? Жоқ, мен не үшін біреу үшін кепілдік беремін? Тұра тұршы, сен бере аласың ба кепілдік? Арген алам деді. Шығам деді. 100% кепілдік берші енді Аргеннен. Алам деді, шығам деді, одан кейін екеуі мына жақта ырбиып отыр енді. Бұған не де мен сені алам деген. Ешкім ондай кепілдік бере алмайды. Аргеннің өзі тіпті өз сөзіне кепілдік бере алмай отыр мына жерде. Жоқ әлде басқаша ма? Жарнамадан кейін. Мәз емес кезде Арген кеше келіп, тосыннан Аружанға кеттік. Эфир сыртында жалғастырамыз.
эфирге келуүмнүң соңгу күнү деп жарыялаган болатын. Және бүгін келіп жігіт мүлдем таныстық тоқтайды деп жариялап отыр. Негізі бар ғой, арген қызық. Ондай әңгімелер егер барлықтары араларыңызда жақсы болып, махаббат әңгімесі болған кезде, тосыннан мысалға Аружан жүр кеттік десе, қыз бірден тұрып кетіп қалатын еді. Бірақ онсыз да жағдайларыңыз мәземес болып жатқан кезде, бұндай ұсыныс жасау қаншалықты орынды? Мен мына жерде мысалы, қараш арген, сен жоқ кезде Еділ мына жерде кәдімгі ат үстіне мініп алып, от алып кәдімгі сөздер айтқан кезде үнемі айтатынмын, иә? Біреудің ара қатынасына кірме. Бұл сенің бес қайнаса сорпасы қосылмайтын біреуің. Өзінің таңдауы, Аружан өзі таңдады. Аружан жаңағы Бішкекке де өзі барды, Аргенмен де өзі қыдырды. Деген сияқты әңгімені айтатынмын, иә? Және мен қателеспесем Арген, мен ол кезде болған жоқпын, иә? Бірақ сен мына жерде Еділ екеуің ант беріскен едіңдер, иә? Сөз беріскен едіңдер бір-бірлеріңе. Жігітше. Сен қырғыз жігіті ретінде, ол қазақ жігіті ретінде. Ол айтты, менің күмәнім бар екеуіңнің үйленетініңе. Сондықтан жігітше айтшы маған, сен үйленесің бе жоқ па деген кезде сен айттың, екі айдан кейін менде той болады мына жерде. Ол айтты, онда мен жүргіземін деді. Жігітше қол алыстыңдар, дұрыс па? Сонда Арген, эфирде жазылған комментарийлермен қатысушылардың маған айтқан сөздері Антыңнан бас тартуға дейін қадірлі ме сен үшін? Яғни сен сөзіңнен бас тартып отырсың ғой, өйткені бүгін келіп айтқан сөзің таныстық тоқтады, демек Еділ бекер шырылдамағанының дәлелін беріп отырсың ғой онда. Жоқ, мұндай да бізде мен негізі әрекет қылып көрдім, негізі әрекет қылып көрдім. Таңғы сағаттан 3-те барсам деп. Да, қолыман кірген сен қылдым. Шындай болып қалды. Берді Аржанды вообще там күні жоқ, барды күні өзімді таналам. Антип, Аржан асылған вообще керегі жоқ, барды күні өзімді. И менен сөйтіп там. Онда Аркен кешірші, бірақ мен сұрауым керек. Мен мысалы қазақ жігіттеріне үнемі мынандай сын тағам да. Өйткені қазақ ұғымында ердің екі сөйлегені өлгені. Яғни бізде сондай мақал бар. Сен демек сөйлердің алдында дұрыстап ойланасың, ал сол ант берілгеннен кейін жаңағы ерді намыс өлтіреді деген мәселені ұстанып, не болса да, қанша жерден ыңғайсыз болса да, не ант берме, берген екенсің, сол анттың жолында өл деген сияқты ұстаным бар бізде. Бәрі ұстанады деп айта алмаймын. Бұл ұстанымнан секіріп, кәдімгі іріп-шіріп жүргенде жігіттер бар, өкінішке қарай қазақ қоғамында. Бірақ мен бар ғой, айдан анық мынандайға сенетін едім. Қырғыз елінде де бұндай ұстаным бар деп. Бар. Жігіттерге келген кезде не жігіт сөз береді, және сол сөздің жолында өледі. Не сөз бермейді деген сияқты. Махаббатта намыс жоқ, Шақмырза. Сонда сөз берген кезде махаббат болды да, арада екі апта өткеннен кейін бітіп қалды. Дұрыс па? Эм, берді, көп нәрселер болды, просто көп нәрсе болды. Жоқ, Арген, анаңмен танысайық десең, барып танысайық, хоть маман келе алмаса да ошқа барып танысайық, ош. Мен оған дайынмын, барып танысып, осы жерде міне болды, нақты шешім. Осы жерде танысып, сырға салсаң, мен осы жерден кете беруге дайынмын сен үшін. Кеше не деп айттың, ажын екі осы? Кеше өйткені сен маған поддержка бермеген ме, түні бойы ойландым. Жоқ, кеше деймін, кеше, сөйлеш күні. Кеше сөйлестік, одан кейін мен үйге барып, қолдаушылар, апкелерім айтқаннан кейін, мамаларым айтқаннан кейін мен ойландым. Кейін саған жаздым, иә? Саған жаздым ба? Жаздым, мен саған ештеңе деген жоқ. Жоқ, жазып, сөйлескен әрекет қылдым, просто... Үйге жеттім ба дедім, мен үйге жеттім дедім. Одан кейін спокойной ночи дедім. Мен саған дайын емес мына жерден шығуға деп тұрған жоқпын. Я говорю, я готова выйти за тебя замуж. Просто сені маған бір кепіл берші, то что эфир сыртында біз точно тұрмысқа шығамын, мен осы саған тұрмысқа шығамын деген. Кепілдік берсең ғана мен осы жерде шығуға дайынмын. Дәл осы жерде осы үш күннің арасында жүр, анаммен танысамын, бір кеттік билет аламыз деп, билетті өзіме аламын. Ой, Аружан енді. Жоқ, енді не істеймін енді басқа мына жақта? Енді қыз қолынан келгенін айтып жатыр ғой. Жалпы Арген бар ғой, махаббат мәселесінде намыс жоқ дейсің, иә? Дұрыс айтасың.
Және махаббат мәселесінде кеше былай болды, бүгін былай болды емес. Алдында былай болып еді емес. Қазір саған Аружан қажет пе, жоқ па деген сауалға сен жоқ деп отырсың, дұрыс па? Қазір, дәл қазір сағат 15:32-де сен Аружан маған керек емес деп отырсың, дұрыс па? Жаңайдыға жоқпын мен негізі. Енді таныстық тоқтайды, сен өз жолыңмен жүр, мен өз жолыммен жүрем деген сол таныстық тоқтайды деген сол керек емессің деген сөз ғой. Түбіне келген кезде. Және мен мысалы Аргеннің тарапынан қазір ойланып көрейінші. Мысалы қыз баяғы жартас сол жартас. Сынып қалған бір пластинкасын қайта-қайта ойната береді, ойната береді. Ойната береді, ойната береді. Көңіл жоқ, көңіл жоқ, көңіл жоқ, көңіл жоқ. Бірақ мысалы қараш, Арген, сен ел алдында жүретін адам болсаң, сенің артында міндетті түрде сөз ереді. Кім болсаң да, қандай болсаң да, 20 жерден кәдімгі әуле екеніңді дәлелдеп жүрсең де сенің артыңнан сөз ереді. Мен қазір таңғалып отырмын, мен мынандайға таңғалам. Эфирге танымалдылық ордасына келіп, маған біреулер пікір айтты деп жаңағы еркелеп кетіп қалған адамдар түсінбеймін мен. Моншаға кірсең үсті басың су болады. Бұл факт болды. Сондай факт ретінде қабылдау керек бұны. Ал екінші тарапы, сынып қалған пластинка құсап, баяғы сол жаңағы реніштерін қоймай жатыр. Бірақ сен сондай Аружанды ұнаттың ғой басында. Сондай Аружанмен жұп болдың ғой басында. Демек бұл мінез саған ұнамайды, қыңыр келеді. Бірақ дегенменен бұны мен өмір сүруге болады деген сөз ғой. Жоқ, просто бізге чекіңіз сөйлешкенде шундай шешімге келгенбіз. Неге шундай шешімде қаласыз? Жоқ, Шах мырза болды дейді. Менің ойымша Арген кеше әдейі істеген сияқты болды да, әдейі келді да, осылай мысалға аяқ астынан келді да, мысалға менімен бірге шығасың дейді. Ол андай Аружанды бір мақсаттарына көму мақсатында, халықтың алдында Арген жақсы болу мақсатында. Неге сен олай айтасың? Неге сен ана қызға ешқандай сенімділік бермесең? Бір үйленуге деген, бір болашаққа деген ешқандай сенімділік жоқ. Үйде сен менімен бірге шығуың керек деп айту керек. Сен кеше біздің жанымызда болдың деп айтады. Қандай гарантия берсін сендерге жігіт деп? Мысалы қараш Нұрлан, қазақтың салт дәстүрінде үйленуге деген кепілдіктің жүйеге тұрған бір үлгісі бар, негізделген. Бұдан кейін міндетті түрде үйлену керек деген. Ол сырға салу дәстүр. Яғни қыздың құлағына сырға салынды ма, бүкіл елдің көзінше жариялап. Демек міне, мен енді аманатты осы сәттен бастап қыз үшін алдым. Енді тастап кетсем, бұл менің жаңағы жігіттігіме сын деген сияқты. Жігіт қана емес, жігіттің әулиеті, отбасы кепілдік береді. Бұл енді біздің қыз деп. Соның өзі жасалмай жатып, мысалы мына жерде эфирден жүр шық деген кезде ешқандай кепілдік жоқ. Ертең Еділге берілген сөзіне, Аружанға берілген сөзіне. Екеуі де екі аптада өзгеріп кетуі мүмкін. Иә, былай болды ғой негізінен Шахкер мырза. Айтып отқан сөздеріңіздің бәрі дұрыс та, бірақ Арген Бішкектен қандай жаңалықпен келді? Менің туысқандарым, ата-анам бәрі дайын. Мен дайын болып келдім деді. Ол сөз осы жерде айтты, Аружан естіді. Сосын ертесіне тұрды, енді жүр бірге шайық, сенің ата-анаң как раз Алматыда жүр екен, танысамыз деген әңгімелер болды ата-анамен. Ата-анамен танысамыз деген әңгіме болатын кезде айтады. Жүр шайық, маған эфирде кішкене ыңғайсыз болып отыр, сырт жақта бәрін бітірейік деді. Сол кезде сен Аружан, қарашы, мен қазір Нұрлан мен Аргенге мынандай сұрақ қойғым келіп отыр. Аружан көзін жұмып, Аргеннің қолынан ұстап кететіндей, Арген мына жерде не істеді? Мен саған конкретно тікелей сұрақ. Осы күнге дейін не істеді? Аружан осы жерге келіп, күлімсіреп отырған кездегі түрін қашан сендер көрдіңдер? Екі. Осыған жауап беріңізші қазір. Бұл жерде Арген бірге шайық, мен ата-анам дайын, кеттік үйленейік деп Бішкекке барамыз деп қатысты. Ол сөз. Әрекеттен не болды? Өте орынды сұрақ қойып отыр абылай. Не болды әрекеттен? Аружан барлығын салды, әрекет жасады, ешкімнің сөзін тыңдамай Бішкекке кетті мысалға. Ал Арген не істеді? Бір нәрсе есіме түсті. Міне, Бішкектен туған туыстар дайын деп келатқан кезде Аружан Еділге сөз айтқызады Аргенге. Тиші анау мал деген кезде. Оның дәлелі жоқ, Нұрлан. Енді Еділге айтқызып тұр ғой енді. Соны Арген естігеннен кішкене тоже айтты ғой. Мен сол естігеннен ойланып қалдым. Мен таныстық тоқтатуға бір себеп табу керекпін деген адамға жақсы себеп болды ол жай ғана. Мен өзім жақ тараптан бір сенесім. Егер мен осы жерде бір қызға үміт көріп келем, бәрі күшті болады, жақсы жұп болдық. Енді сенің атаңмен менің атаммен танысамыз, я деп жүр осы жерден бірге шайық деген кезде қыз я деп тұрып жылайтын болса өкіріп,
Мен қызға кішкене көңіл күйім басқаша. Нұрлан, Нұрлан не үшін өкіп жылайды егер дайын болып тұрса? Нұрлан, қара, айтшы. Мен ответ берейінші, Өзіңнің қарындасың бар, иә, махаббат бар, сезім бар, ешқандай сенімділік жоқ. Бересің бе қарындасыңды басқа сондай балаға? Егер қыз таңдап тұрса, иә деп, мен сенімділік бірінші кезекте сенімділік болды. Онда не үшін танысып жүр бұл екеуі? Екеуі мысал таныстық, мен сенді болған жоқпын. Күдіктерін тоқтатсаң болды ғой. Қарындасың айтса, мен оны жақсы көретін сияқтымын, бірақ сені алмаймын, білмеймін, ертең тастап кетуі де мүмкін десеш. Бұл Арген уверен болды басында. Бір ай бұрын ба айтты, менімен шық, мен саған сендім жүр деген кезде қызым өзі арбайып тоқтатып, Москваға кетіп, одан қайтадан шақырып алды қыз жігітті. Нұрлан, сен фактілерді өзіңнің жаңағы ұстанымыңа ыңғайлы ауыстырмашы өтініш, ондай дүние болған жоқ. Ондай дүние болған жоқ қой, ата-анасымен таныстырам деген әңгімені кеше ғана айтты ол. Кеше ғана бірінші рет естідім мен оны. Солай емес пе Арген? Сен анаммен таныстырам, міне нақты осы дегенді нақты кеше ғана айттың ғой. Оның алдында да ондай әңгімелер жақындап көрсеткен кезде әңгімелер анау мынау деген сияқты бәрі әңгімелер, ол фольклор. Нақты міне менің анам мынандай адресте отыр, бізді күтіп отыр деп кеше ғана айттың. Мысалы Мадина мен Әділдің темасында енді ата-анасына таныстырып тәтті шай болатын кезде екеуінің арасынан тема шығып қалды, ол шегеріп қалды. Сол сияқты әңгіме бол. Сол сияқты фольклор айтып отырмын ғой. Әділ ата-анаммен таныстыруға дайынмын, ыңғайланып отыр деген. Бәлкім болашақта болады деген сөз. Қайтадан қыз дайын емес. Жоқ, Нұрлан, сен қарашы, тоқташ, мен айтып жіберейінші. Тоқташ, мен айтып жіберейінші. Қарашы, бағанадан бері Нұрлан айтып көрді Аргенге, басында сеніп көрді. Барды, бұл жерде даттадық қой Аружанды. Барма Қырғызстанға, барма. Бірақ Аргенге сеніп, саған сенді, кетті. Осы Арген мені бақыт етеді деп барды. Ол жоқ, ол емес. Енді сенуге қалай оған? Сен мен бағанадан бері айтып отыр ғой. Кеше қыз я деді, не жылады деп отырсың ғой мысалы, иә? Сен соған қайта айтып тіреліп айтып отырсың ғой, бесінші рет айтып отырсың ғой сонда, иә? А онда жарайды, сол жылаған кезде Арген не оны жұбатпады и не кетіп қалды, ал айтшы. Және оған дейін болған бір факт айтайыншы, оған дейін бірінші жарнама кезінде Арген сіз тұрдыңыз да кетіп қалдыңыз. Жарнама бітер бітпес ана крандағы камера кетер кетпес сіз тұрдыңыз да кетіп қалдыңыз. Мен сол кезде таңғалып қалғам, неге Аружанға жарнамада келіп бір ауыз сөз айтпады? Аружан ренжіме, бірақ енді жүр сыртта жалғастырамыз деп айтпадыңыз. Сіз эфирде айттыңыз өзіңіздің шартыңызды. Жарнама басталар басталмас кеттіңіз де қалдыңыз. Аружан мына жерде екі ойлы болып қалды. Одан кейін ол қандай сенімділік болу керек қыздың бойында? Сіз Аружанды да түсінсеңізші. Сіз кәдімгідей Аружанды өзіңізге тәуелді етіп қойдыңыз ғой. Тұзаққа түсіріп тастадыңыз. Қыз қазір не істерін біліп отыр. Мысалы қарашы Арген, маған жағдай сендердікі, өмір сендердікі. Бірақ маған жаңағы бұл мәселеге себеп болып отырған сылтау ұнап тұрған жоқ. Мен бір сөзді көтер алмаймын. Мен біреудің пікірін көтер алмадым. Еділдің жаңағы белсенді түрде маған сұрақтар қойғанын мен көтер алмаймын. Сол себепті мен кетейін деген сияқты. Яғни Аружан үшін соған шыдауға болмай ма деген сияқты дүние ғой. Яғни бетке өкпелеп тонын өртеген мен бірдей болып тұрды маған кәдімгідей. Шақмырза, кішкентай бір дүние. Негізі біздің жеке ойларымыз ғой, әркімнің өзінің ойы. Арген, еңсеңді көтерші. Не болды саған? Жігітсің ғой. Нақты айт, біреудің сөзі осы күнге шейін сені мазаламаған үш ай жұп болып келе жатсыңдар ғой. Сен мысалы қазір былай айтсаң, бір нәрсе болды ма? Ашығын айт, кеше не туралы сөйлестіңдер? Неге сен бұндай шешімдесің? Сен махаббатқа күресетін ақ жігітсің ғой, жақсы көріп тұрсың ғой. Сен көтер, ешкім сені бұл жақта жамандамайды, қараламайды. Еділдің сөзі жарайды, айтылды, сол жерде қалды. Бопты енді, не бопты? Просто айтшы, не туралы сөйлесіңдер кеше, неге ондай шешім? Мен ойламаймын, что сыртта Арген бар ғой, жарайды. Рахмет, Мадина, иә. Арген, мен былай айтсам түсінемін. Аружан, бүгін шығайық. Анаммен таныстырайын, жаңағы барлық дайындық жұмыстарын жасайық, содан кейін сен эфирге кел, сол аптаның ішінде мына жерде сырға салуды жасаймыз, сол сәттен бастап екеуміз бірге шығамыз эфирден, содан кейін ұзату күні ғана қайтып келеміз десең, мен сені түсінем. Бұл жерде кепілдік мәселелері бар. Жүр бірге барайық, анаммен таныстырайын, содан кейін мына жерде сырға салу жасалсын, немесе ана жақты сырға салу жасалсын, содан кейін мына жаққа ұзату күні келейік десең, мен түсінемін бұны. Ал енді сен қалсаң қала бер, мен кеттім дегенді түсінбеймін, кешір. Қазір екеуіңде жауап беруге дайын емес сияқтысыңдар. Және Мадина дұрыс айтады, кеше бір әңгіме орын алып, кеше жүр кеттік меніменнен әңгіме таныстығымыз тоқтадыға келіпті, иә? Түсінгенім бойынша.
Üткені бұл жерде арген жастырып отыр бір затты. Еділге берген сөз де далада қалды, халықтың жынағы үміт артып отырғанында далада қалды, бәрі далада қалды, бір сәтте бәрі қылышпен кесілгенде шорт кесіле салды. Аружан қазір өзінің бәріне дайын екендігін айтып отыр. Жоқ, негізі Арген сай айтып отырса, кеше сөйлескен кезде таныс тотамыз деп шештік деп, бірақ біз оның алдында да осы ортаға шықпай жүргенде таныстықты қанша тоқтатып, қанша рет вазабына беттеттік қой. Қанша рет біз болды, үзілді, кесілді деп, бірақ қайтадан біз жалғастырып, все-таки мен жүрегім жақсы көреді екен деп. Жеке отырып сөйлессеңіздерші, біз сөйлестік. Тағы да бір рет сөйлесіңіздерші. Мысалға сен кеше айтпаған нәрсені қазір айтып отырсың ғой. Бітіп жасайықшы. Қазір сендерде 15 минут уақыт бар. Сырласу кафесіне нақты бір шешіммен келіңдер. Ары қарай біздің пікіріміз не, басқаның пікірі не? Сендердің тағдырларың, сендердің тағдырларың. Соңына келгенде бар ғой Арген. Екі сөйлесең, сен екі сөйлейсің. Мен емес. Соңына келгенде бар ғой сен бұл жерде өзіңнің намысыңды ойлау керек адам. Және Аружан сенің болашақ, бәлкім әйелің, бәлкім танысың. Аружан, бұл сенің күйеуің. Сен есің бе, сен бейсің бе? Бәлкім күйеуің емес шығар. 5 минут уақыттың ішінде екеуін сөйлесіп нақты бір шешіммен келіңдерші, өтініш. Міне, мына Сырласу кафесіне шығарып саламын.